Саламатсыздар мақұрмет тоқырмандар. Бүгінгі сабақта факториалға қатысты нөмірі 8-ші есепті талдайтын боламыз. Берілген өрнектің мәнін есептеңіз. Сонымен есептің шарты бөлшек алымында 6-ның факториалы минус 5-тің факториалы бөлімінде 3-тің факториалы. Шешуі натурал санның факториалын есептеу формуласын қолданамыз. N natural санының факториалы 1'den n'ге дейінгі барлық natural сандардың көбейтіндісіне тең. N саны көбейткіштер қатарына кіреді. Әрі қарай осы ережені қолданып берілген өрнектің мәнін есептейтін боламыз. Сонымен бөлшектің алымында 6'ның факториалы минус 5'тің факториалы бөлімінде 3'tің факториалы. Бізде бөлшекті қысқарту керек, сондықтан біз алымында бөлімімен ортақ бөлікші болатын санды анықтауымыз керек. 6'ның факториалын 3'tің факториалы көбейтілген 4, көбейтілген 5, көбейтілген 6 түрінде жазып аламыз. Ал 5'tің факториалын 3'tің факториалы көбейтілген 4, көбейтілген 5 түрінде жазамыз. Бөлімінде 3'tің факториалын жазып қоямыз. Әрі қарай бөлшектің алымында ортақ көбейткіш 3'tің факториалын жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сонда бізде бірінші мына қарасақ бөлшектің алымындағы азайғышта 4, 5, 6'ның көбейтін салады. Ол 120'ға тең. Азайтқышта жақшаның ішінде 4 пен 5'тің көбейтінісі қалады. Ол 20'ға тең. Минус таңбасын салып қояйық. Сонымен бөлшектің алымында мынандай өрнек шықты. Бөлімінде 3'тің факториалы. Әрі қарай бөлшектің алымындағы 3'тің факториалы мен бөліміндегі 3'тің факториалын қысқартамыз. Алымында 3 факториалдың орнында 1 қалады, бөлімінде 3'тің факториалдың орнында 1 қалады. Әрі қарай есептеу қиын емес. Алымында 1 көбейтілген 100, бөлімінде 1 қалады. Алымында 100, бөлімінде 1 болды, сонымен 100-ді 1-ге бөлеміз, сонда есептің жауабы шығады. Сонымен бұл есептің жауабы 100. Бұл тестілеу орталығы ұсынып отырған мүмкін болатын 5 жауаптың ішінде Е пункті екен. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта факториал тақырыбына қатысты нөмірі 8-ші есепті толығымен талдадық. Бұл жерде біз факториалдың анықтамасын қолдандық. Дәлірек айтқанда натурал санның факториалын есептеу формуласын қолдандық. Әрі қарай ортақ көбейткіштер жақшаның сыртына шығару ережесін және бөлшекті қысқарту ережелерін қолдандық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.